Аймак жастары үшін айтулы жаңалық. Биылдан бастап тұңғыш рет сыр жастары жеңілдетілген ипотекалық несие беру бағдарламасы іске қосылады. Бұған әртүрлі қаржы көздерінен 1.7 миллиард теңгеге жуық қаржы бағытталмақ. Жалпы облыста осы жылы 692 мың шаршы метр тұрғын үй салынады деп жоспарлануда. Әріптесім Қозы Көрпеш Шасараулы тұрғын үй нарығындағы жаңалықтар жөнінде баяндайды. Ya, бүгінде Бұқараның басты мәселесі баспана. Үйің болса, күйіңнің де болатыны бұрыннан белгілі. Қолда бар дерекке сүйенсек, дәл қазір облыста 30 мыңға тарта азамат тұрғын үй кезегінде тұр. Соның 7 мыңға жуығы жастар. Осы ретте айта кету керек, бұл тек ресми статистика ғана. Шын мәнісінде пәтер жағалап жүрген жас отбасылардың саны бұдан әлдеқайда көп. Солардың бірі жас журналист Ырыскелді Рахман. 3 жыл бұрын шаңырақ көтеріп еңсесін алған ол бүгінде бас шаһарда пәтер жалдап тұрады. Жас тілші сыр жастары бағдарламасына сеніммен қарап отыр. Өйткені әлі күнге дейін қалам ұстаған қауымның әлеуметтік статусы нақтыланған жоқ. Жаңа бағдарлама осы сәтке дейін санаттардан сызылып келген тілшілердің тұрмысын түзетеді деген үмітте. Жеңілдетілген ипотекалық несие беру бағдарламасы туралы естігенде өзім ерекше қуанғандардың біреуімін. Өйткені бұл сыр жастарына деген, осы қызылордалық жастарға деген жақсы мүмкіндік, үлкен қолдау деп білемін. Шыны керек, бұған дейін енді бізде журналистер ешқандай санатқа жатпай, осы баспаналы болу мүмкіндігіне қағылып жатқан болатын. Бірақ бұл енді үлкен мүмкіндік болып тұр. Енді жаңа бағдарламаның ережесіне тоқталсақ, қатысушыларға қойылатын басты талап соңғы 2 жылда облыста тіркеуде тұруы тиіс. Бұған үй алудан үмітті 18 бен 35 жас аралығындағы жастар қатыса алады. Жеңілдетілген несие 19 жылға 5% үстемемен отбасы банк арқылы беріледі. Алғашқы жарна баспананың 10% құрайды. Қазіргі таңда біз қаржының көлеміне сәйкес 100-130 жасқа үй берілет деп жоспарлап отырмыз. Үйлердің бағаларын қазір енді 13-14 миллион теңгеден асырмау байланысты жұмыс жүргізіліп жатыр. Бұл бағдарламаның ішінде тұрғын үй кезегінен тыс, яғни жаңадан қосылған санаттарды айтып өтейін, бұлар барлық білім саласында жұмыс істейтін мемлекеттік емес, жеке мектептерде, жеке балабақшаларда жұмыс істейтін, жеке университеттерде, жеке колледждерде жұмыс істейтін жастар қатыса алады. Журналистер, жақсы санаттардың біреуі мәдениет және спорт саласының қызметкерлері, әлеуметтік сала қызметкерлері, бұлар халыққа қызмет көрсету саласында жұмыс жасайтын барлық қызметкерлер қатыса алады. Сонымен бірге қызмет көрсету саласы, құрылыс саласында жұмыс жасайтын кәдімгі жұмысшы жастар қатыса алады. Бағдарламаға құжат қабылдау кезекте .kz ақпараттық порталы арқылы жүргізіледі деп жоспарлануда. Сондай-ақ тұрғын үй инспекциясына да жүгінуге болады. Құжат тапсыру наурыз сәуір айларында басталады деп күтілуде. Алдағы облыстық мәслихаттың бірлескен отырысында бағдарламаның шарттарына қатысты өзгерістер мен толықтырулар енгізілуі мүмкін. Жалпы биыл облыста 23 тұрғын үй бой көтермек. Бұған мемлекеттік бюджеттен 2,7 миллиард теңге қаржы бөлінген. Сатып алу құқығынсыз жалға берілетін 12 және 11 кредиттік тұрғын үй беріледі. 12 тұрғын үй 520 пәтер болатын болса, 11 тұрғын үй 470 пәтер болады. Сонымен қатар биылғы жылдың аймақ басшысының бастамасымен Қызылорда қаласының Сырдария өзенінің сол жағалауында 84 пәтерлі 7 қабатты 6 тұрғын үйдің құрылысы басталуда. Оларды салу үшін жыл ішінде облигациялық бағалы қағаздар шығару есебінен 3 миллиард теңге қаржы тарту жоспарланып отыр. Былтыр еліміз бойынша тұрғын үй нарығында үлкен өзгерістер болды. Баспана бағасы мен жалға алу құны күрт өсті. Сарапшылар пікірінше, бұған геосаяси жағдай мен құрылыс материалдарының қымбаттауы әсер еткен. Биыл тұрғын үй құны инфляция деңгейіне және нарықты қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламаларға байланысты болады. Жарнама және риэлторлық қызмет көрсетумен айналысатын шаңырақ компаниясының директоры Айдос Мырзабайдың айтуынша, дәл қазір ұсыныс пен сұраныстың арасы алшақтаған. Себебі пәтердің бағасы қаншалықты қымбаттағанмен де сатып алушылардың жағдайы оны қуып жете алып жатқан жоқ. Нақты ақшамен алып жатырған тұрғындардың пайыздық шамасы шамамен айтқанда 15-20%, ал банкпен алып жатқан, яғни ипотека арқылы рәсімдеп жатқан тұрғындардың шамасы 80% деп айтсам болады. Облыста бізде алып сату шамасы 2022 жылдың басымен қазір соңғы жағын салыстырғанда біршама азайды. 2023 жылға болжам пәтерлердің бағасы 2022 жылға қарағанда тағы да біршама қымбаттайды деп күтілуде. Қазіргі кезде енді Қызылорда қаласындағы бірінші нарықтағы үйлердің шаршы метрі шамамен айтқанда
200-250 000 аралығында болып тұр әзірге. Екінші нарықтағы пәтерлердің де бағасы да тура сондай бірдей қазір. Биыл еліміз бойынша 15,3 миллион шаршы метр тұрғын үй салу межеленген. Ұлттық банктің хабарлауынша 7-20-25 ипотекалық бағдарламасы биыл да жалғасады. Оған 100 миллиард теңгеге дейін қаражат бөлу қаралған. Сондай-ақ отбасы банк арқылы Нұрлы жер бақытты отбасы, Омай әйелдер ипотекасы, әскери баспанасында бағдарламалар жалғасын таппақ. Ал аймақта алғаш рет жүзеге асатын сыр жастары өңірлік тұрғын үй бағдарламасынан мыңдаған жас үмітті. Себебі баспана бақыттың кілті. Қозы көрпеш Асыраулы, Бауыржан Қожамұратов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.